Талдықорғанда облыстық қорғаныс істер жөніндегі департамент бастығының өліміне қатысты күдікті ұсталды. Қанды қылмысты оның орынбасары подполковник Оспанов жасады деп айыпталып отыр. Бұл туралы еліміздің бас әскери прокуратурасы хабарлады. Қазіргі таңда Сезікті сот санкциясымен қамауға алынып, тергеу амалдары жалғасып жатыр. Естеріңізде болса, полковник Берестемовтің мүрдесі наурыздың 31 күні өзінің қызметтік бөлмесінен табылған болатын. Вот с бірінші наурыз күні таңғы сағат 8-дерде өзінің қызметтік бөлмесінде Алматы облысының қорғаныс істер жөніндегі департаментінің бастығы полковник Берестемов атылып өлтірген. Осы қылмыс бойынша күдікті ретінде оның орынбасары подполковник Оспанов ұсталған. Соттың санкциясымен қамаққа алынған. Аталған қылмыс қылмыстық кодексінің 99-бабының бірінші бөлімімен сараланған, яғни адам өлтіру.